Нұрсұлтан әкімдігі әлеуметтік көмекке мұқтаж студенттердің оқу ақысын төлеу үшін құжат қабылдауды бастады. Жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы бұл жұмыс 21 тамызға дейін жалғасатынын мәлімдеді. Жоғарғы оқу орындарының білім гранты ата-ана қамқорлығынсыз қалған мүгедек және көп балалы отбасылардың балаларына арналған. Мемлекеттік қолдау отбасының табысы жан басына шаққанда 190 мың теңгеден аспаған жағдайда беріледі. Әрі ОБТ нәтижесі 50 балдан асуы тиіс.